Жаппай тәртіпсіздікке шақырғандарға енді жаза қатаңдайды. Сенат арнайы құжатты мақұлдады. Заң жобасына сәйкес аталған бап бойынша сотталғандардың мерзімінен бұрын түрмеден босап шығу мүмкіндігі болмайды. Жоғары палатаның отырысында ішкі істер министрі Марат Ахметжанов осы санаттағы қылмыстар үшін санкция күшейтіледі деді. Жеке жасаған қылмысқа 5 жылға дейін, ал топ құрамындағы заң бұзушылыққа 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Интернет арқылы тәртіпсіздікке шыққандарда жазаланады. Олар 3 жылдан 7 жылға дейін сотталуы мүмкін. Ішкі істер министрі бұл түзетулер митинг туралы заңға қарама-қайшы келмейтінін айтты. Бүгін егер осындай жаңағы іс-әрекетті жасайық, барып қиратайық, бұзайық, жағайық деген кезде соларға ғана егер мынау жалпы интернет басқа ресурс арқылы таралатын болса жауаптылық көзделіп отыр.